Біз біргеміз акциясы жалғасуда. Іс-шара аясында төтенше жағдайға байланысты мұқтаж отбасыларға түрлі көмек көрсетілуде. Сондай-ақ Тараз қаласындағы карантинге жабылған көп қабатты тұрғын үй тұрғындарына қажетті тауарлар жеткізілді. Толығырақ алдағы сюжетте. Таразда індет ошағы деп анықталған екі мөлтек ауданда көп қабатты тұрғын үй толық қоршауға алынды. Карантинге жабылған үйдің тұрғындарына ешқайда шығуға және кіруге рұқсат етілмейді. Алайда мұндағы тұрғындарға жедел штабтың ұйымдастыруымен көмек көрсетілуде. Айта кетсек, Алатау ықшам аудандағы нөмір 13 үйдің 34 тұрғынына және Мыңбұлақ ықшам аудандағы нөмір 59 үйдің 46 азаматына 14 күнге жетерліктей азық түлік жеткізілді. Азық түліктің құрамы бәрі өзі бекітілген нормасына сай. Бір адамға, бір пәтерге арналған. Сондықтан қала тарапынан көрсетіліп атқан көмек мол деп есептеймін. Сіздер өз және жанұяларыңыздың денсаулығы үшін үйлеріңізде қалуларыңызды сұраймыз. Дәл осында қайырымдылық шарасы Сарысу ауданында да өтті. Аудандық іскер әйелдер қауымдастығы мемлекеттік қызметті басқарып отырған әйел азаматшалар бірігіп, мүмкіндіктерінше қаражат жинады. Сөйтіп қажетті тауарлар сатып алынып, 35 отбасыға азық-түлік пакеттері жеткізілді. Біз қашанда қандай да болмасын қиындықты бірлікпен, татулықпен, ынтымақты ту етіп жеңген ұлттың ұрпағымыз. Бүгінге дейін акцияның шарапатын көрген тұрмысы төмен отбасылар мен жалғыз басты жандар қол ашық жаны жомарт жандарға алғысын білдіруде. Бұл өз кезегінде әрбір қазақстандықтың қандай қиыншылықты болса да бірге жеңетінін айғақтаса керек. Мархабат Көпбосынова, Шынар Бақытжанқызы, Дариға Үмбетиярова, Жамбыл Ньюс.